үшінші сыныпқа барғанша өзіміздің кедей екенімізді білген жоқпын. Өйткені анам біздің кедейлігімізді ешқашан білдірген емес. Менің 5 туған сіңілім бар. Анам әрдайым үстіміздің таза болуына үлкен мән беретін. Киіміміздің жыртығын өзі жамайтын, күн сайын таңертең шашымды жуатын, ал аяқ киімім жалтырап, тап-таза болып тұратын. Анамның тәрбиесінің арқасында мен 3-ші сыныпқа дейін кедей екенімізді сезінген емеспін. Бір күні сыныптас қыздарыммен сөзге келіп қалдым. Біреу маған «Ей, көгедей» деп айғайлады. Біреу менің төбемнен мұздай су құйып жібергендей болды. Сабақтан келіп үйіме жақсылап назар салдым. Төсектегі жамылғы жыртық, бірнеше жыл сырланбаған қабырғада толған саусақтың іздері, тоңазытқышты ашсам, бір тәрелкеде асбұршақ туралған қияр ғана тұр. Басқа ештеңе жоқ. Үстелге қарасам, бірнеше қызанақ пен қатқан нан жатыр. Қалай сонда? Біз сонда расымен де кедей болғанбыз ба? Сол сәтте шынымен ақ кедей екенімізді тұңғыш рет сезініп қатты жылатым. Содан соң бар күшімді жинап анамнан «Анашым, біз кедейміз бе?» деп сұрадым. Мұндай сөзім үшін анам мен ұратын шығар деп ойладым. Бірақ ол ұрған жоқ. Маған қарап таңырқап «Кедейміз дейсің бе?» «Жоқ жаным, біз кедей емеспіз». Ас үйдің есігін ашты да «Сіңілдеріңе қараш, қараш, олар қалай секіріп ойнап жүр. Ал күлкілерше, денсаулықтары қандай мықты. Мұндай сүйкімді сіңілдер сенен басқа кімде бар? Мына сурет есіңде ме? Бәріміз бірге ас бұршақ пен қияр жеп отырмыз. Өзіміз мәзбіз, қараш», деді. Содан соң тоңазытқышты ашып, «Үйінде ас бұршақ мен қияр жоқ адамдар бар. Олар аш отыр, ал біздің тамағымыз бар. Ал сен біздің ақшамыз болмаған соң кедейміз деп ойлап тұрсың ба? Егер ақшаға қатысты болса, иә, мүмкін біз кедей шығармыз. Есесіне бізді бай қылатын басқа нәрселеріміз бар ғой. Мәселен, басқа адамдар біз сияқты шынайы күле алмайды. Кейбіреулердің ақшасы бар, бірақ біздікі секілді мықты денсаулығы жоқ. Ал кейбір кісілерде біздің махаббатымыз сияқты ыстық сезім жоқ. Ең бастысы, біз адалмыз. Сондықтан да біз баймыз». Осылай дедте, анам мені жалғыз қалдырып, ештеңе болмағандай ас үйге кетті. Анамның сөздері мені қалай қанағаттандырғанын ол байқаған да жоқ. Мен оның дайындап жатқан тамағына емес, асыл сөздерін ақ тойып қалған едім. Ол менің көңілімді көтеріп, жүзіме күлкі сыйлады. Мен «Біз расында да бай екенбіз ғой» деп ойладым.